Етті бәліш дайындаймыз. Қамыр үшін жұмсақ сары майға қаймақ қосамыз. 1 шымшым тұз, он разрыхлитель қосып, жұмсақ қамыр илейміз. Қалтаға орап, 1 сағатқа тоңазытқышқа қоямыз. Салмасына картоп, пияз, тауық еті, тұз, бұрыш қосып араластырамыз. Қамырды 2 тең емес бөлікке бөлеміз, астыңғы бөлігі үлкендеу болады. Формамызға салып, салмасын орналастырамыз. Қамырдың екінші бөлігімен бәліштің бетін жабамыз. Шеттерін қыстырып, ауа өту үшін осылай кесіп шығамыз. Жұмыртқаның сарысын жағып, қызып тұрған пеште 180 градуста 45-50 минут пісіреміз. Бәлішіміз дайын, өте жұмсақ, дәмді болып шықты. Барлықтарыңызға ас болсын.